Сәлеметсіңдер ме балалар, қазір бізде әдебиеттік оқу сабағы. Бүгін біз сіздермен бірге су тіршілік көзі атты тарауды аяқтаймыз. Нені үйрендім? Сабақты мақсаты қолдануға, практикалық бағалауға негізделген сұрақтар қою және жауап беру, жарнама, жұмбақ құрастыру. Балалар, су тіршілік көзі дегенді қалай түсінесің? Оқыған мәтіндеріне сүйеніп, жауап бер. Жақсы, жарайсыздар. Суға қатысты 5 мақал-мәтел айт. Керемет, өте жақсы балалар. Суға қатысты қандай тыйым сөздерді білесің? Тамаша, өте жақсы. Шешуі су болатын жұмбақ құрастыр. Қандай керемет балаларсыңдар, өте тамаша. Оқушылар бөлімді жақсы меңгерді, тапсырмаларды шапшаңдықпен тапты. Енді балалар, жарнама. Жарнама ақпаратты тиімді бағытта тарату. Жарнамада аталған мәселенің маңызы, қызметі, құндылығы көрсетіледі. Жарнама жазуда суреттерді де кеңінен пайдалануға болады. Ендеше, берілген тақырыптар бойынша жарнама мәтіндерін құрастырыңдар және жарнамалаңдар. Су тіршілік көзі. Тамаша. Екінші, бұлақтың пайдасы. Керемет балалар, тамаша. Үшінші, жаңбырдың пайдасы. Жақсы, өте жақсы балалар. Төртінші, өзен көлдің пайдасы. Жақсы, өте тамаша. Жарнама. Және соңғы 5-ші, суды қорғау мен үнемдеу. Керемет балалар, жарнамаларын өте тамаша құрастырылған. Жарнама құрай алады, ойларын анық жазады. Енді жарнама мәтінінің төмендегі көрсеткіштер бойынша өзара бағалап көрейік. Бірінші, түсініктілігі, екінші, мазмұндылығы, үшінші, дәлдігі, төртінші, тартымдылығы, бесінші, көркемдігі. Керемет балалар, өте жақсы тапсырманы орындадыңдар. Енді мен ойлайым, бұл тарау сіздерге өте жақсы ұнады. Бұл тарауды біз сіздермен бірге бір сөзбен бағалау тәсілі арқылы сабақ туралы пікіріңді бір сөзбен білдіріңдер. Осымен су тіршілік көзі тарауын аяқтаймыз. Сау болыңдар.